Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен бірге қысқа осындай өте дәмді болып шығатын ерекше ыстық салат дайындаймыз. Ол үшін ең бірінші майға осылай 2 дана пиязымызды майдалап турап қуырып аламыз. Және де бізге қызыл болгар бұрышын осылай турау қажет. Пиязымыз алтын түстес болып қуырылып бастағанда біздің бұрышымызды қосып 5 минутта осылай қуырып аламыз. Одан соң үккіштен өткізілген сәбізімізді де қосып, оны да 5 минут қуырып аламыз. Және де біздің қызанақтарымыз ет тартқыштан біркелкі массаға айналып өткізілген болуы қажет. Оны да қазанымызға құйып, біздің массаны біркелкі етіп араластырамыз. Және де 2 ас қасық толтырып тұз қосамыз. Барлығын біркелкі етіп араластырып болғаннан кейін, баяу отта жарты сағат қайнатып аламыз. Біздің салатымыз осындай аппетитный болып қайнайды, өте керемет иісте және де әдемі болып қайнап шығады. Солай қайнатып алғаннан кейін 2 ас қасық қант қосамыз. Және де 3-4 далда лавр жапырағын және 10 шақты түйнекте осындай қара бұрыш қосамыз. Қосып болғаннан кейін тағы да жақсылап араластырамыз. Және де біздің салатымыздың тұзын көріңіздер, егер тұзы аз болып жатса, тұз қоссаңыздар болады. Және осыдан кейін бізде чеснок, яғни сарымсақтың және де петрушка немесе кез келген аскөктің осылай видеодағыдай етіп майдалап турап шығамыз. Одан соң оларды да осылай қосып жіберіп, жақсылап біркелкі етіп араластырамыз. Одан кейін алма уксусын қосамыз, осындай 6%-те болу қажет, оны 2 қасықты толтырып қосамыз. Уксусты қосқаннан кейін 15 минут тағы да баяу отта қайнатып аламыз. Енді салатымызды алдын ала парланған банкаларымызға құйып шығамыз. Және де қақпақтарында ыстық суда 5 минутта қайнатып аламыз. Одан соң біздің банкамызды осылай арнайы банка жапқышпен осылай бекітіп аламыз. Сонымен бізде өте ерекше дәмі тіл үйіретін салатымыз дайын. Егер ұнап жатса, міндетті түрде дайындап көріңіз, ас болсын.